Ресейдің Кемерово қаласындағы ойын сауда орталықтарының бірінен өрт шығып, 37 адам ажал құшты. Тағы 50-ге таяу кісі жарақат алған. Оларға қазір медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Ал төтенше жағдайлар министрлігінің мәлімдеуінше, тағы 64 адам із-түзсіз жоғалғандар санатында. Олардың арасында ондаған бала бар. Тілсіз жаумен күрес 16 сағаттан астам уақыт бойы жалғасып жатыр. Бірнеше сағат бұрын мамандар сыртқа шыққан, себебі ғимарат бұзыла бастады. Билік өкілдерінің айтуынша, өрт балаларға арналған көрме серіппе бассейні немесе кинотеатр жанында тоқтың қысқа тұйықталуынан шыққан болуы мүмкін.